Көкқаржы ауданында 21 ауыл шаруашылық кооперативі бар. Онда 700-ге жуық еңбеккер жұмыс істейді. Ағымдағы жылы кооперативтер 45 тонна ет, 33 тоннадан артық сүт өнімдерін өндіріпті. 63 тонна сиыр еті, 4 миллион дана жұмыртқа және 600 тонна картоп өнімдері экспортқа шығарылған. Диқандар егістік алқабынан 12,5 центнерден өнім алған. Жоғалып жазғы шақтарда, күз келер, арты қыс болар. Қаңырап тұрған бақтардай, қайрылып қайта құс қонар.